1963 жылғы ұлғазы 69 жаста туған жері Шығыс Қазақстан облысы Зайсан қаласы. Абай атындағы Алматы мемлекеттік университеттегі филология факультетін бітірген. 2004 жылдан бастап Арда баспасының директоры. Жастағы кімдей? Ажар қоя сен? Асқар жылы 12 жылдан Шығыс Қазақстан облысының Зайсан қаласында еңбек еткен. Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетінің филология факультетін 1920 жылы бітірген. Көптеген баспалардың бас редакторы. 2004 жылдан бастап Арда баспасының директоры. Тағы кімдей? Қаражат? Туған жері Шығыс Қазақстан облысы Зайсан қаласы. Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетінің филология факультетін бітірген. Алматы облысы Көкті аудандық школа газетінде тілші Мұқанов Мұрта үйінде кіші ғылым қызметте қазақ теледидары Алатау бағдарламасында жауапты редактор марапаты Қазақстан жазушылардың одағының жастар арасындағы Шығыс Қазақстан облысы Зайсан қаласында туған. Қазір Асқай ер тоқсы. Жастағы кімдей? Ажар? Асқар 1963 жылы 12 шаққанда Шығыс Қазақстан облысының Зайсан қаласында мемлекеттік Қазақстан жазушылар одағының мүшесі. Мұқанов мұражайдағы кіші ғылым қызметкер. Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетінің филология факультетін бітірді. Көкті аудандық школа газетінде тілші, Алатау бағдарламасында жауапты редактор, білім меңгерушісі Дәулет ақпараттық агенттігінің бас редакторының орынбасары. Жақсы, көтеріңіз. Енді сендер прописка әңгімесін толықтай бастап кетіп пе? Басынан кеткен адамдар? Жақсы, онда оны мен қазір сабақ барысында түсіндіретін боламын. Ал бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты әдеби шығармада көтерілген әлеуметтік қоғамдық мәселенің идеясын түсіну және де шығарма композициясындағы белгілі бір сюжеттің алатын маңызына негіздеме жасау. Ал ендеше қазір топқа бөлінеміз. Бірінші топ сюжет тобы. Біз осылай отырған қалпымызда қала береке, ары бері уақыт алмай. Бірінші топ сюжет тобы. Екінші топ пейзаж тобы. Үшінші топ фабула тобы. Ал сюжет, пейзаж, фабула деген не екен? Білеміз ба? Ал сюжет не екен? Ал пейзаж дегеніміз не? Белгілі бір жердің үлкен табиғаттың көрінісін қаласа түсіреді. Ал фабула не екен? Фабула әдеби көркем шығармада суреттелген оқиғаларды рет ретімен жүйелеп мазмұндайды. Ал бірінші топқа тапсырма. Ол балық қаңқасы әдісі арқылы әңгіменің мазмұнын ашады. Бірінші қазір қағаздар айтамын. Балық қаңқасы деген білеміз ғой, қазір айтамын. Ал қазір балық қаңқасын саламыз. Оның балықтың басына әңгімеде көтерілген мәселені жазамыз. Үстіңгі сүйектеріне мәселенің туындау себептері, ал основной себептеріне салдарын, ал соңғы арт жағына мәселе шешімін жазамыз. Ал балықтың қаңқасы слайдта көрсетіліп тұр. Ал пейзаж тобы бұл әңгіменің өздері үшін ең әсерлі болған жерлерін алып суреттейміз, сурет саламыз. Ал фабула тобы әңгімелерді сурет. Аяқтадық па? Кімдай? Бірінші аяқтап шығадыңыз. Аяқ топ ішінен өзің топашын сайлау керек. Бірінші топ сюжет топ топашы кім? Ажар. Екінші топ топашы Аружан. Үшінші топ топашы Мейір. Ал жаңа сіздерге қолдарыңызға бағалау парағын бердім. Тыңдаймыз. Бағалау парағын бердім. Енді қазір басқа топ сөйлеген кезде тыңдап отырамыз топашылар. Одан
кейін сол арқылы бағалаймыз. Иә? Ал бірінші қазір кім дайын? Қай топ дайын? Фабулаға дайынбыз ба? Сюжет тобы? Пейзаж тобы? Ал уақыт аяқталды, кім дайын? Ал үшінші топ фабула тобы дайын екен. Ал орнымыздан тұрамыз. Легенданың түкке де қажеті жоқ. Мен үшін отырмайсың. Қалаға кіргенше қараспан алған сорлысыңдар. Кірсеңдер бас бұзар бұзақысыңдар. Сізде қаладағы кеңдерлердің лаңы аз емес. Жолдас подполковник, мен сізге бұзық емеспін. Арғы әскерден 4 ай бұрын келген солдатпын. Бергісі запаста офицердің өзіңіз дейсіз. Енді не қыл дейсің? Фамилияң бөлек, марш. Сонда қайда бармақпын? Концерт шетелден қашып келген жоқ қой. Қайда барсаң онда бар. Мен сені шақырған жоқ. Давай, марш атысуда. Сіздің олай деуге хақыңыз жоқ. Мен совет азаматпын. Сен мені үйретейін дедің бе? Өзің кешегі декабрьге қатысқан қу шығарсың. Қатыстым, оған бірақ дәлеңіз жоқ сіздің. Декабрист деп дүре соқсаңыздар. Хватит, товарищ гражданин. Сейчас же идите, иначе я буду вас посадить. Не имеете права. Ох, как имею, арестую вас как не по закону. Пусть так, товарищ подполковник. Лучше в камере сидеть, чем без надежды брать. Мне уже некуда. Что хотите, то и делать, я буду рад. Ты что, серьезно, что ли? Мен сені отырғыза алмаймын бәрібір. Сен ауылға тұрасың, әскери учетың да сонда. Все. Жақсы, отырғыза басқа топ басшылары. Келесі кім дайын? Келесі сюжет тобы. Дауысын шығарып оқимыз. Мәтінде көтерілген мәселе. Арқаттың прописка алынуы, декабрьшілердің көтерілісі. Көтеріліс үшін прописка алынуы. Жазықсыз қамалды инструкция бойынша прописка ала алмады. Көтеріліс үшін арқаттың прописка ала алмай, ауылда 4 айға қалды. Жақсы, біткізді ме? Аяқтамыздар ма? Жақсы, келесі пейзаж тобы дайынбыз ба? Неге? Сурет аяқталмаса да сөйлей берейік, айта берейік. Ал тездетеміз, қыздар. Бұл декабристің суретін салды. Дауысын шығар. Біздің бұл батылдылығы тағы да бұл бала өзінің прописка алғысы келді. Содан бізге батыл дейді. Жақсы. Ал енді үш топтың топ басшысы тақтаға шығамыз. Тез. Қолдарымызға парамызды аламыз. Аружан, тездетеміз. Үш топтың топ басшылыққа шығамыз. Одан кейін ал бірінші сюжет тобы. Қалған екі топты қалай бағаладыңыз? Сіз салынған сурет әдемі болу өздерінің ойларын дұрыс толық келтіре алды деп ойлаймын. Фабула тобында өте мәнерлеп дұрыс оқыды деп ойлаймын. Дауыстарға қанша боласыз? Қанша бал қойыңдарын айтып отырмын? Фабула тобына 5 бал қоямын, ал пейзаж тобына 4 бал қоямын. Суреттері соңына дейін салынбаған. Жақсы. Ал келесі? Мен сюжет тобына белсенділіктеріне және суреттеріне айтқан сөздеріне жақсы көрдім. Олар бұл тапсырманы жақсы орындады. Мен бұларға 5 бал қоямын. Екінші фабула тобы. Фабула тобына мәнерлеп оқығандар үшін көрініс сияқты
салынған пейзаждың әсеріне 2 балл, салынған суреттің әңгімесінің желісіне 2 балл, сурет салу шеберлігіне 0 балл, себебі кейбір сөздерді және сюжет тобына көтерілген мәселені анықтай алу үшін және мәселен туындау себептері салдарын талдау, мәселен шешімін ұсынуына 5 балл береді. Жақсы, өте жақсы. Ал орныңызға отырамын. Келесі мәтін оқып беремін. Мәтінді 2 рет оқимын. Және де сол кезде тыңдаймыз қыздар. Одан кейін мәтінді оқып болғаннан кейін әр топ 3 сұрақтан құрастырады. Жақсы ма? Дайынбызға оқи берейін ба? Жақсы. Полковник ауыл совет көлеңкесінен қорқып отыр. Анадағы оқиғадан кейін қала маңындағы совхозда бүкіл паспортқа жақтанушылардың тізімі жергілікті совет арқылы алып тексеру жүргізіліп жатыр. Көбісінің адресі жоқ. Үйде жоғалған пропискалардың әрқайсысында 300 сомнан штраф салып жатырмыз. Мен сені бұл іс бітпей отырғыза алмаймын. Өйткені өзің түсінесің ғой. Заманның кең мол кезінде ауылда тұрақтандырғандар қаңғып кеткен. Қайда жүргені белгісіз. Оларды түгелдей тауып, шығарғанын шығарып, шығармайтынын тізімге алып болмай, ешкімді де пропискаға ала алмаймыз. Жеп отырған нанның айнынан айырылар жайым жоқ. Нұсқауды бұзуға хақым тағы да жоқ деп жолатпайды. Жұмысқа пропискасыз алмайды. Мамандығымен ауылда да, Қаскелең аудандарында орын жоқ. Қалада орын бар екен, бірақ алдымнан прописка шықты тағы да. Үйдің көлемі тұратын адамдармен қосқанда мен сүйіп тұрмын аға. Жақын туысымыз ғой. Мәтін түсіндік пе? Тағы да оқиын ба? Тағы бір оқиын. Жолдас подполковник ауыл совет көлеңкесіне қорқып отыр. Анадағы оқиғадан кейін қала маңындағы совхозда бүкіл паспортқа жақтанушылардың тізімін жергілікті совет арқылы алып тексеру жүргізіліп жатыр. Көбісінің адресі жоқ. Үйде жоғалған пропискалардың әрқайсысынан 300 сомнан штраф салып жатырмыз. Мен сені бұл іс бітпей отырғыза алмаймын. Өйткені өзің түсінесің ғой. Заманның кең мол кезінде ауылда тұрақтанғандар қаңғып кеткен. Қайда жүргені белгісіз. Оларды түгелдей тауып шығарғанын шығарып, шығармайтынын тізімге алып болмай, ешкімді де пропискаға ала алмаймын. Жеп отырған нанның айырылар жайым жоқ. Нұсқауды бұзуға хақым тағы да жоқ деп жолатпайды. Жұмысқа пропискасыз алмайды. Мамандығымен ауылда да, Қаскелең ауданда да орын жоқ. Қалада орын бар екен, бірақ алдымнан прописка шықты тағы да. Үйдің көлемі тұратын адамдармен қосқанда мен сүйіп тұрмын ғой аға. Жақын туысымыз ғой. Деп аяқтады. Енді осы бойынша 3 топ 3 сұрақтан құрастыру керек. Уақыт беріледі, 2 минут уақыт беріледі. Ал балалар уақыт аяқталды. Ал енді сұрақтарымыз дайын болса, сұрақтарды бірімізді ауыстырамыз. Сюжет пейзаж тобына береді. Пейзаж тобы фабула тобына, ал фабула тобы сюжет тобына сұрақтарын береді.
Vaqt аяқталды. Визаж тобы дайын екен. Тыңдай. Дауысын шығарып айтайық. Сұрақ тобы, одан кейін жауапты оқимыз. Прописка әрқайсысына қанша сом штраф салды? 300 сом прописка 300 сом штраф салды. Кімге паспортына прописка қою керек болды? Архаттың паспортына прописка қою керек болды. Не себепті прописка қоюға болмайды? Себебі шерудің кесірінен пропискаға Архат прописка қоя алмады. Бірінші сұрақты оқимыз. Архан неге пропискаға тоя алмады? Себебі ол 300 сом іштияқ төлеу керек еді. Неге пропискасыз жұмысқа алмайды? Себебі жұмыс істеу үшін тіркеуде болу керек. Прописка Алматыға барып жұмысқа орналасу үшін. Не себепті жұмысқа пропискасыз алмайды? Жұмысқа пропискасыз алмауының себебі пропискаға тіркелу үшін жұмыс керек және белгілі бір жерде тұру керек. Не себепті 300 сомнан штраф төлейді? Өйткені декабристердің көтерілісі үшін прописканы өтіріктен алуға болмайды. Архат қалаға барып кімнің үйіне тұрмақ болды? Подполковниктің үйінде тұрмақ болды. Жақсы. Ал сюжет тобы, штаб басшысы. Ал сюжет тобы, визаж тобының жауабына қандай баға бересіз? Баспамаға әдіс арқылы бағалайық. Не үшін есеп? Өйткені олар өздерінің жауаптарын толық түсіндіріп айтты. Жақсы. Оң көтерсін. Одан кейін келесі визаж тобы. Сюжет, табло тобын қалай бағалайсыз? Бағалаймын, өйткені олардың сұрақтары түсінікті және біз олардың сұрақтарын тез Келесі мейірім. Осылай бағалаймын, себебі олар өздерінің сөздерін өте нақты және тиянақты жеткізді деп ойлаймын. Ал балалар, біз жалпы прописка әңгімесі не туралы болған түсіндік пе? Не туралы екен? Архаттың прописка. Архаттар не жауап бересіз? Туралы екен? Архат, жауап беріп қарағым. Архат өскеменнен келген Архат Алматыға келіп шерудің кесірінен пропискаға тұра алмағаны туралы. Тағы да кім жауап береді? Әсел. Архат пропискаға тұрмай тұрдай алдында қалып қалмасы. Жақсы мейірім. Және ол желтоқсан 19 желтоқсан кезінде өткізді. Жақсы. Ал балалар мешілер қайсы секілді танып беремін. Тыңдайық. Қазір менің ойым әдісі арқылы сабағымызды қорытындылаймыз.
Жалпы бүгінгі сабақта бір маңызды ақпарат алдым, бір қиындық тудырған мәселе және бір ұнаған іс-әрекет деп қайсыны жазғаныңызды өздеріңіз білесіздер, стикерге жазып, оны тақтадағы параққа жабыстырамыз. Және де өз ойымызды айтамыз. Бір маңызды ақпарат өзіңе деген. Бақжан, өзің алған бір маңызды ақпарат немесе қиындық тудырған бір мәселе немесе бір ұнаған іс-әрекет. Соны стикерге жазамыз да тақтаға жабыстырамыз. Жас болғандарымыз келіп тапсырысы болады. Жақсы, мейірім. Мұның баяны мен прописка әңгімесі. Тағы. Келесі шыңғыз. Қандай іс-әрекет ұнады? Ал Бақияр. Кітаптан ерлеп оқу. Көтер. Тағы. Тағы. Ажар. Сабақтан алған маңызды ақпарат ол әңгімені оқып Асқар Алтай туралы алған мәлімет. Қалғандарымыз келіп жастырмыз болады. Тез-тез. Тағы. Архаттың прописканың маңыздылығын түсіндірді. Онда үй жұмысына Асқар Алтайдың прописка әңгімесіндегі басты кейіпкер Архатқа хат жазу. Түсініп па? Иә. Үй жұмысына Асқар Алтайдың прописка әңгімесіндегі басты кейіпкер Архатқа хат жазу. Осымен біздің ашық сабағымыз мәресіне жетті. Сабақ аяқталды.